Физиогномика деген не екенін білесіз бе? Бұл адамның сыртқы пішініне қарап, ішкі болмысын, мінезін тануға бағытталған ғылым. Бүгінгі шығарылымда адамның құлақ сырғалына қарап, мінезін ажыратуды айтамыз. Экранға назар аударып, көрсетілген құлақтардың қайсысы сіздің құлағыңыздың пішініне ұқсайтынын табыңыз. A пішініндегі сырғалық. Мұндай етті әрі үлкен құлақ сырғалығы иесінің харизмасы мықты екенінен хабар береді. Оның адамдарды өзіне баурап, тартып тұратын ерекше қасиеті бар. Айналасына шұғыла шашып, нұр құйып жүретіндей. Әсіресе қарама-қарсы өкілдер, жігіттер қыздардың, қыздар жігіттердің арасында жұлдызы жарық. Айналасында табынушылары толып жүреді. Қашан көрсең де күліп тұрады, үнемі позитивті күйде жүреді. Алайда олар осы қасиетімен басқалардың сезімін аяқ асты етуі мүмкін, ал мұнда қасиет кешірілмейді. Би пішіні. Құлағы созылған пішінде болса, бұл адамның еркіндікке ұмтылысын көрсетеді. Олар тұрақты қарым-қатынастардан қашқақтайды, сондықтан олардың арасында бойдақ жігіттер мен қыздар өте көп. Отбасын құруға асықпайды, ал жұмыста барлығына үлгеріп жүреді. Олар ерекше түйсікке және басқарушылық қабілетке ие. Бұл қабілеттері өз кәсібін ашып, дүрілдетіп жүргізуге ықпал етеді. Олар жалғыздықтың ұзаққа созылып, қиындықтар туғызатынын түсініп, болашағын ерте бастан ойлануы керек. G нұсқасындағы сырғалық пішіні. Егер құлақ сырғалығы ықшам ғана пішінде болса, бұл адамның адалдығы және жауапкершілігі өте зор. Бұл әсіресе жігіт пен қыз арасындағы махаббатта көрініс табады. Олар өте тәрбиелі, арлы. Бастықтардың көбі мұндай жұмысшыдан айырылып қалмау үшін қолынан келгеннің бәрін істейді. Олардың адалдығында шек жоқ. Олар үшін қарым-қатынас бәрінен де маңызды. Бір ғана кемшілігі олар өз дегенінде тұрып, соңына дейін күресе алмайды. Сондықтан ерік жігерін жетілдіре түскен абзал. D нұсқасындағы сырғалық. Бұл ортасы бөлінген ең сирек кездесетін сырғалық түрі. Мұндай адамды кездестірсеңіз, оның түйсігі ең мықты адам екеніне күмән келдірмеңіз. Алтыншы сезім арқылы барлығын алдын-ала сезіп біліп, барлық қиындықтан құтылып шығады. Олар кейде ұшқалақта болып кетеді, кейде жай ғана тағдырына мойынсұнып, ағыспен жүзе береді. Осылай да өмірде шыңға шығып үйлесім таба алады. Кейде өздері ойламаған жерден өзгенің жанын жаралап та алады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.